сәлеметсіздер ме, 6-шы класс оқушылары. Бүгінгі видео сабағымызда 90-дық жиынтық бағалауды талқылайтын боламыз. Жалпы 90-дық жиынтық бағалау 4 дағдыдан тұратын, білесіздер, 4 дағды тапсырмаларынан тұрады. Олар тыңдалым, айтылым, оқылым және жазылым. Алдарыңызға ұсынып отырған, яғни тыңдалым тапсырмалары 5 сөйлем берілген, яғни қалып қойған сөздерді толтыру керекпіз. Бірінші, сіздерге осы жиынтық барысында мына мен ұсынып отырған мына мәтін берілмейді, тыңдайсыздар, иә? Енді қазір сіздерге осының тыңдалымын ұсынамын. Оқи, тыңдайық. listenaminute.com Movies. I love watching movies. At the cinema, on TV, or on my computer. I'm a big movie fan and love all the news of my favorite movie stars. I like all kinds of movies, Hollywood blockbusters, black and white movies from the 50s, independent movies, they're all good. Recently, I got into watching foreign movies. I like the films that come out of Bollywood, they're very different. The first film I saw at the movie theater was Star Wars. I was amazed at the special effects. Nowadays, so many movies have such good computer graphics that we forget how special the effects are. One of my favorite ways of relaxing is to rent the latest DVD and sit on the sofa with a big bag of potato chips. The sound has to be up to the max and the lights have to be off. Яғни кино туралы, қазіргі кино туралы айтылып жатыр, иә. Яғни I love watching movies. Маған кино қараған ұнайды. At the cinema, on TV or in my computer. Ол кинотеатрда болсын, теледидарда болсын, немесе компьютерде болсын. I'm a big movie fan and love all the news of my favorite movie stars. Яғни мен осы киноның үлкен фанатымын және мен осы сүйікті кино жұлдыздары туралы жаңалықтарды жақсы көремін. I like all kinds of movies. Hollywood blockbusters, black and white movies from the 50s, independent movies, they are all good. Яғни қазір көптеген киноның барлығын жақсы көремін. Киноның барлық түрін жақсы көремін. Голливудтың черно-белый жаңағы киноларды, яғни баяғы, иә, 50-ші жылдардағы барлық түрлері дейді. Енді қарайық. This speaker enjoy the news about his favorite movie stars, болады, иә? Movie stars-ды мына жерге жазамыз. Келесі. His favorite film genres are blockbusters. Оның сүйікті фильм жанрлары блокбастеры және black and white movies. Не black and white дегенді мына жерге жазамыз. Келесі. He has recently become interested in қандай киноларға қызыға бастады? Міне, independent. Келесі, енді 4 пен 5-ті қоямыз. Ол үшін әрі қарай мынаны ысыруым керек, да? Қазір қандай қызыға бастағанын. Міне. Қай жерге тоқтадық? I got into watching foreign movies деді, иә, жаңа foreign movies, міне foreign movies. Енді әрі қарай, яғни біздер үшеуін таптық, иә. Келесі, төртіншісі, he became amazed by the films, яғни фильмдердің несін ұнатты. Мына жерде қараңыздар. They are very different, иә, қазір басқаша. I got into watching foreign movies. I like the films that come out of Bollywood, they're very different. The film, the first film I saw at the movie theater was Star Wars. I was amazed at the special effects. Яғни мына special effect дегенді мына жерге жазамыз. Amazed by the film's special effects. Келесі, modern movies create special effects by using қандай компьютерный графика, иә, computer graphics. Міне, яғни тыңдалым тапсырмасы орындалды. Келесі, оқылым тапсырмасына келейік. Оқылым тапсырмасында Николстың жазғы каникул туралы айтылған, демалысы туралы. Міне, біздер осы сөздердің, міне мына сөздердің біздер синоним, яғни мағыналас сөзін табу керекпіз. Ал мәтінде оның асты сызылмаған, біздер қазір оның мағынасына қарай білетін боламыз. Жалпы ол үшін мына сөздерді аударып алу керекпіз, иә. To collect, бір нәрсені жинау, теру дегенді білдіреді. Ancient, ескі дегенді білдіреді. Exciting, тамаша дегенді білдіреді. Тамаша, әдемі дегенді. Енді қараңыз, after the inner, бұл жерде қалып қойған сөздерді не істеу керекпіз? Қою керекпіз. Енді қарайық, бұл 5 сөйлем берілген, иә. Енді 3 сөз, 2 сөйлем берілген. Сіздерге бұл мәтінді бергенмен мына жердегі сөздердің орнын ауыстыруы мүмкін. Жиынтық барысында ауыстырып тастауы мүмкін. Сондықтан мына мәтінді аударған кезде мұқият тыңдап отырайық. Every summer Nicholas goes to the countryside for months. Әр жаз сайын Никол ол ауылға бір айға барады. She stays at her uncle's farm, which is located as a spectacular place and helps him. Яғни ол не дейді, ағасының фермасында қалады. Яғни тамаша жерде орналасқан, ол тамаша жерде орналасқан ағасының фермасына тоқтайды. She works very hard, but she likes it because she loves to spend time with her cousin Maisie. Ол өте мықты жұмыс жасайды және оған ұнайды. Себебі ол cousin деп тұрғанымыз жаңағы апасы немесе сіңілісі, иә. Мэссимен, себебі ол Мэссимен уақыт өткізген ұнайды. Себебі оған Мэссимен уақыт өткізген ұнайды. Nicole and Maisie always have a great time together. Nicole және Maisie әрдайым екеуі керемет уақыт өткізеді бірге. They climb trees, pick fruits and flowers. Енді қараңыздар. Олар ағашқа өрмелейді, pick fruits and flowers. Яғни жеміс-жидек пен гүлдерді тереді. Енді міне to collect сіздерге теру, жинау деп аудардым, иә. Сонда мына pick сөзін мына жерге орналастырайық. Мына pick сөзін мына біріншісіне жазамыз. Келесі. Flowers and go to the local lake. Және өзенге, көлге барады. They love being outdoors as there are variety of species of birds and animals. Оларды сыртқа жүрген ұнайды, себебі құстардың түрлі түстерінің түрлерін, құстардың түрлерін және жануарларды көреді. They also love playing in the ruins of an old temple. Енді қараңыздар, old ескі дегенді білдіреді. Ancient temple, ол храм. Сол жақта ойнайды дейді, иә. Ойнағанды ұнатады. Which is very dangerous. Өте қорқынышты. Қауіпті, иә. But they enjoy imagining that they are adventurers. But they enjoy imagining that they are adventurers looking for some exciting experience. Maisie and Nicole come back home before dark and they get ready for dinner. Яғни олар не істейді? Сол жақта Maisie және Nicole ол кешкі қараңғы түспестен бұрын үйлеріне қайтады. After dinner they go out and feed the animals. Олар енді бұл жерде exciting сөзінің біздер синонимін табу керекпіз, иә. Мына spectacle деген бар, тамаша деген, иә.
енді қараңыздар, мына спектаклды 3-ге орналастырдық. Келесі after dinner, кешкі ас ішкен соң they give жануарларға не береді? Тыңдайық. After dinner they go out and feed the animals. Яғни тамақтандырады, яғни олар бұл жерге не қалып қойған сөз жоқ, бұл жерде мағынасына қарай бір сөзді қоямыз, яғни жануарларға не береді, food деп жазайық, яғни ас, тамақ береді. Келесі, when they watch TV or eat, яғни теледидарын қарап немесе оқыған кезде олар не істей бастайды, қарайық, тыңдайық. Before they go to bed, they watch TV or for a little bit or read books without about thrilling adventures of Tintin. Міне, мынаға не спектакль және екінші сөз, мына thrilling дегенді де жазуға болады. Thrilling, тамаша, әсерлі дегенді білдіреді болды. Thrilling. Spectacle немесе осы thrilling екеуінің біреуін жазуға болады. They are always very tired at the end of the day. That is why they usually fall asleep watching TV or reading. Яғни олар не істейді? Теледидар немесе оқығаннан кейін олар ұйықтайды. Yeah? Fall asleep. Fall asleep деп жазамыз. Міне, мынаны соңына жазамыз. Бес неге жалпы бес тапсырмаға жауап берілді. Келесі енді writing-ға назар аударайық. Енді әрі қарай оқушылар writing тапсырмасына келіп жеттік. Writing дегеніміз жазылым. Сіздерге екі топик беріледі, яғни екі бөлім тақырып бойынша. Our countryside және drama and comedy. Екі тақырыптың біреуін таңдап, ұнаған соған қатысты сіздер шығарма жазу керексіздер. Яғни не қамтылады? Мына төрт сұраққа жауап бере отырып, осы төрт сұрақтың төңірегінде тек қана қысқаша айтылымдағыдай сұрақ жауап, сұрақ жауап жазбайсыздар. Осы тақырыптан, осы сұрақтардан ауытқып кетпеу мақсатында сіздерге бұл жоспар деп қалдайсыздар. Осыларды ала отырып, екі сіздерге екі шығарма ұсынатын боламын. Үлгіні өзгертіп немесе интернеттен қарап тауып жазып алуға болады. Describe your best holiday in the countryside. Ол жерде өткен өз демалысыңды, керемет демалысыңды суреттеп. Яғни ол қай жерде орын алды, сол мекенін несесіздер, суреттесіздер. Why did you like this place? Бұл мекен неге ұнады сізге? Who did you go with? Кіммен бардыңыз? What activities do you do there together? Қандай әрекетті бірге екеуіңіз жасадыңыздар? Кіммен бардыңыз? Сонымен бірге қандай әрекеттер жасадыңыз? Соны жазатын боламыз. Сонымен қатар but and or also linking devices, яғни жалғаулықтарды қолдана отырып, иә. Содан кейін екінші drama and comedy, міне төрт сұрақты қамти отырып, онда да яғни қандай жанрды жақсы көресің, сенің сүйікті киноң неге, ол киноны не үшін жақсы көресің, сонымен қатар жаңағы мультфильм немесе комиктер саған ұнай ма, сенің жаңағы батыр адамың кім, бұл жерде енді қандай киноны аласыздар, сол жердегі жаңағы өзіңіз тұлға деп қабылдаған адамыңыз туралы жазасыз, иә. Қазір енді мен сіздерге соның барлығын ашып көрсететін боламын. Бірінші сұраққа, бірінші жаңағы All Countryside тақырыбындағы шығарманы тыңдап отырсаңыздар. Тек стопқа қойып жазғаннан көрі тыңдап отырып жазғандарыңыз дұрыс, себебі әр сөйлемге тоқталып, мүмкін қосатын сөйлеміңіз болса қосып, алатын артық зат болса алып тастайсыздар. When I was young, I used to spend the summer on my grandparents' farm. Мен жас кезімде жазымды ата-әжемнің фермасында өткіздім. I love those days, so carefree and enjoyable. Ол уақыттарды мен өте жақсы көрдім, өте жайбарақат уақыт еді, иә. There were so many things to do and to see what I was never bored. Яғни мен ешқашан жалықпайтындай көптеген іс-әрекеттер болды жасайтын және көп көретін заттарым болды. In the morning, my grandfather fed the chickens and other farm animals and my grandmother turned out the cattle. Яғни таңертеңгісін, ертеңгісін атам тауықтарға жем беріп, яғни тауықтарды тамақтандыратын және басқа да ферма жануарларын, иә. Ал әжем болса сиырларды айдайтын. Then together we went to a field to read the harvest. Одан кейін егін жинауға бірге баратынбыз, алқапқа бірге баратынбыз. We usually walked in the field until lunchtime, but when it was too hot to work, I picked currants, raspberries or fruit in the garden or went for a walk to a nearby forest and looked at birds' nests. Яғни біз әдетте түскі уақытқа дейін, яғни түскі уақытқа дейін біздер не істейтінбіз, алқапқа барып жұмыс жасайтынбыз. Бірақ өте ыстық болған жағдайда, жұмыс жасауға ыстық болған жағдайда мен қарақат, таңқурай немесе жеміс жидектерді бақтардан теретінмін, немесе жақын маңдағы орманға барып серуендеп немесе құстардың ұясын қарайтын едім. Later in the afternoon, түстен кейін I would often go swimming or fishing in the river. Өзенге шомылып немесе балық аулайтынмын. When I felt lazy, I just lay in the sun, watch the birds and animals again and collect chicks eggs. Яғни egg. Яғни ерініп кетсем, онда мен күннің астына жатып, құстарды немесе жануарларды қайта қарайтын едім, және менің тауықтардың жұмыртқаларын теретін едім. Now I don't spend the summer in the country any longer. Қазірде мен жазғы уақытымды ұзағырақ ауылда өткізе алмаймын. My grandparents have grown old and they are not strong enough to work in the fields and they look after cows, pigs and hens. Яғни менің ата әжелерім үлкейіп кетті, және олар баяғыдай күші жоқ, жұмыс жасайды, алқапта жұмыс жасайтын күші жоқ, және сиырларға, шошқаларға және тауықтарға қарайтын күші жоқ. I visited last year, but it was not the same. Мен өткен жазда барған кезде баяғыдай болмады. The village has grown and developed. Яғни ауыл өсіп және дамып жатты. The forest that I loved so much has been cut and has lost its natural beauty. Орман, мен жақсы көретін орман, орманды кесіп тастаған және табиғи әдемілігін жоғалтқан. I miss the good old days and I feel sorry that time goes by so quickly. Яғни мен жақсы уақыттарды өткіздім. Және мен осы уақыттың жылдам өтіп жатқанына өкінемін дейді. Иә, ауылда бұл жерде ауылдық шаруаны, ауылдың жұмысын сағынғанды, жалпы ауылды сағынғандығын мына жерде автор жеткізіп, мына жерде соңғы сөйлемде, яғни ауылды сағынғанымды жеткізіп отырмын, иә. Енді бұны мен өзім жаздым, соны енді сіздер өздеріңіз керек емес сөзді алып тастауға болады, өздеріңізге байланысты, иә.
әрі қарай мысалы достарыммен ойнадым дегенді мысалы алқапта достарыммен ойнадым деп өзгертуге болады иә енді келесі бізде драма and comedy-ға қатысты міне алдарыңызға ұсынып отырмын I'm a big fan of movie I prefer all kinds of movies such as comedies actions horror adventure detective and historical films яғни мен киноның үлкен фанатымын мен барлық киноларды жақсы көремін яғни комедия боевик ужас кино яғни тылсым оқиғалар ғажайып оқиғалар иә детектив және тарихи фильмдер сияқты киноның барлық түрін ұнатамын my favorite film is titanic менің сүйікті фильмім titanic which based on the true story шынайы оқиғаға негізделген менің сүйікті фильмім шынайы оқиғаға негізделген титаник киносы My favorite superheroes are Jack and Rose, who fell in love with each other in shipboard Titanic. Яғни менің сүйікті тұлғаларым бұл кинодағын айтып жатырмын иә. Джек және Роза бұл Титаниктегі басты кейіпкерлер. Яғни бір-біріне осы Титаник кемесінде ғашық болған Джек пен Роза туралы. Titanic luxury ship which sadly sank after hitting an iceberg on April 15, 1912 on her very first voyage. Яғни Титаник бұл өте лакшери бұл жерде қымбат кеме болды иә яғни 15 сәуірде 1912 жылы айсберг үлкен мұзға соғып яғни бірінші сапарында не істейді батып кетеді иә It's very fascinating and thrilling movie in 20th century мына жерде TH қалып қойды соны жазып жібересіздер 20th century яғни бұл кино өте керемет тамаша 20th ғасырда Nowadays, so many movies have such good computer graphics that we forget how special the effects are. Яғни қазіргі таңда кинолардың яғни сапасы өте жақсы, сапада яғни ұмытылмайтын өте жаңағы эффектісі өте керемет деген мағынада жаздым. Келесі әрі қарай айтылым тапсырмаларына тоқталамыз. Бұл жерде айтылым 5 айтылым тапсырмасы бар. Әрі қарай айтылым тапсырмаларына тоқталамыз. Айтылым тапсырмалары 5 билеттен тұрады. 5 билеттің біреуін таңдап, сіздер не істейсіздер? Екі тарау бойынша, яғни drama and comedy, and our countryside тарауындағы билетті таңдап отырып, ауызша жауап беретін боламыз. Бұл жерде нақты сұрақ және сұраққа жауап, иә? Бірінші билеттің сұрағы: Do you like your hometown or village? Why? Жоқ болса, ұнатпасаңыз, неге жоқ? Неге ұнатпайсыз, соны жазасыз, иә? Мен yes, I like my hometown because I was born here and it's my pride. Иә, мен жақсы көремін туған, яғни hometown деген туған өлкем, иә? Туған жерімді жақсы көремін, себебі мен бұл жерде туылдым және бұл менің мақтанышым деп Here's where is located? Is it located? Қай жерде орналасқан? It's situated in the heart of Eurasian continent. Яғни бұл Евразияның жүрегі деп алдым, яғни Астана, иә? Келесі, егер сіздер жаңа оңтүстік, солтүстік деп айтатын болсаңыздар, немесе it's situated in the source, north деп айтамыз, иә? Source дегеніміз оңтүстік, north Қазақстан дегеніміз солтүстік Қазақстан деген сияқты, батыс дегеніміз west, шығыс дегеніміз east, east Қазақстан деп толық жазамыз. Келесі, what does it look like? Қандай болып көрінеді? It's beautiful and there are many sites. Өте әдемі және көптеген көрнекті жерлер бар. Do tourists like to visit your town or village? Туристер осы сенің қалаңа немесе ауылыңа келгенде ұната ма? Бұл қысқа жауапты қажет етеді, сондықтан yes they do дедім. Жоқ болса, сіздің қалаңызда яғни туристер келіп қарайтын жер болмаса, no they don't деп жауап береміз. Do not, not-ты жалғай қоямыз. Келесі, what sites can you recommend to visit in your hometown? Туған жеріңе келген кезде қандай жаңа көрікті жерге ұсыныс тастар едіңіз? Осындай жерге кел деген сияқты, иә? I recommend visiting Ханшатар. Мен неге Ханшатарға ұсыныс тастар едім? It's a giant shopping and entertainment center. Бұл алып үлкен сауда-саттық орталығы және көңіл көтеретін жер, иә? Развлечение. Көңіл көтеру орталығы. Иә? Келесі екінші билетке келдік. Бұл жерде drama and comedy тарауына қатысты сұрақтар. Who are the famous actors and musicians in a country? Give reasons. My favorite actor and musician is Dilnaz Ahmadiyeva. She's singer and she also appeared in films played the role of Hoshe in Kazakhstan film Nomad. Менің сүйікті актерім әрі музыкант бұл Dilnaz Ahmadiyeva. Ол әнші, сондай-ақ ол Қазақтың көшпенділер деген киносында Hoshe рөлін сомдаған актриса. Яғни әнші, иә? My favorite actress, екінші сенің сүйікті актерің немесе актрисаң. My favorite actress is Дариға, because she is the best actress in our country and she played in the best series Келінжан. Қазақстандағы керемет сериалдың бірі Келінжан, иә? Сол Келінжанда түскен Дариға бұл менің сүйікті актрисам және ол еліміздегі керемет актриса деп алдым. Келесі, Who is your favorite superhero? Батыл немесе тұлға ретінде кім сүйікті тұлғаң кім және не үшін? My superhero is a doctor. Менің батыр, яғни менің бір тұлға деп санайтын адам ол доктор. Дәрігер. They treat us when we're sick. Яғни ол біз ауырған кезде олар емдейді. They are in a second place after the God. Құдайдан кейін, яғни Құдайдан кейінгі екінші адам деп алдым, иә? Келесі, ол мен үшін, иә, әркім өз ойын жазады. Why do people like watching horrors? Неге қорқынышты кино қарағанды жақсы көреді? Мына жерге түспей қалған. Қазір. Мына соңғы сұрақ, иә? Неге жаңағы қорқынышты кинона адамдар ұнатады? And best of all, I like horror films because such films give me emotions that sometimes can't give other types of films, such as fear, expectation, sorrow, and joy. Яғни бұл жерде I дедім, иә, мысалға people, I-дың орнына people деп жазуға адамдар. Яғни не үшін адамдар мысалға қорқынышты кино ұнатады? Себебі ол басқа кинолар тәрізді эффект бере алмайды, иә? Яғни бұл қорқынышты киноларда сіз қорқып отырасыз, иә? Міне, сондай және бір күтпеген нәрсеңіз болады, иә? Соны мысалға басқа кино жанрлары, мысалға драма, тағы мелодрама немесе комедия ондай сізге эффект бере алмайды, иә? Сондықтан осы horror filmді сол үшін қарайды екен адамдар. Және қорқу үшін, иә? Келесі, do you like watching anime?
why. Яғни аниме қарағанда ұнатасың ба? Неге? Мен жоқ дедім, себебі мүлдем аниме қарамаймын. No, I don't. It's not fascinating for me. Бұл үшін ол маған мықты қызық емес, қызығушылығым жоқ деген мағынада. Келесі, енді үшінші картаға тоқталамыз. Үшінші картада бұл countryside-қа байланысты тағы да. What is the most interesting place in your hometown? Өте керемет жер туған жеріңде. The most interesting place in my town is Kerwin City. Мысалы, Ақтөбеде тұрсаңыз, сіз Kerwin City-ді алуға болады. Дәл осылай, қай жерді сіз жақсы көресіз, мына Kerwin City-ді алып тастап, соны жазуға болады. Келесі, what activities can people do there? Ол жақта адамдар не істей алады? People can do shopping, сауда саттық жасалады, watch films, кинотеатрына барып фильм қарауға болады. Skiing, коньки тебе аламыз, eating and entertain the children there. Яғни, және тамақ жей аламыз, және балдарын ойната алады, иә. Келесі, is your hometown village changing? Яғни, өз туған жерің немесе ауылың өзгеріп жатыр ма? Yes, my hometown is changing and developing. Яғни, өзгеріп жатыр және дамып жатыр. What the disadvantages of living there do you know and what can change to? Яғни, 4-ші мен 5-ші, 4-шісінде, яғни, кемшілігі, сіз тұрып жатқан жердің кемшілігі және 5-шісінде не өзгерткіңіз келеді, иә? Яғни, мен кейбір көшелерде асфальттар жоқ деп жатам. There aren't asphalts in some streets. Ал 5-шіге не өзгертер едіңіз? If I could change one important thing about my hometown, it would be a pollution problem. People would stop dropping their rubbish on the ground and our city would be cleaner. Егер мен өзгертетін маңызды бір нәрсе десе, оған өлкемде ол жаңағы ауаның ластануы мәселе, иә, қиын мәселе. Адамдар жерге және әр жерге қоқысты лақтыру тоқтату керек және қаламызды тазарақ ұстау керек деп. Егер де адамдар жерге қоқысты кез келген жерге тастамаса, онда ауа тазарақ болар еді деп солай аяқтадым. Келесі 4-ші және 5-ші билеттер қалды. Бұл жерде, ой, мына жер сылып кеткен, яғни мына жер сылып кеткен, our countryside дегеніміз, яғни өзіміздің туған ауылымыз, drama and comedy. Do you live in a town or village? Тағы да бір сұрақ, қалада тұрасың ба, немесе ауылда тұрасың ба? Бұл жерде I live in a village, мен ауылда тұрамын дедім. Егер сіз қалада тұрсаңыз, I live in a town деп жазамыз, иә. На village-дің орнын өзгертіп, қалада тұрсаңыз, town деп жазасыздар. Бұл жерде екінші сұрақта, яғни қала ма, әлде адамдар үшін ауылдық жерде тұрған өте керемет жер қайсысы дейді? Қала ма, әлде ауыл ма дейді? Мен ауыл деп жаздым. The village is the best place to live for people then. Келесі, what advantages of living in a village do you know? Ауылдық жерде тұрғанның қандай пайдасы бар? People are friendly and life is healthy with fresh air, water and environment. Яғни адамдар жайдарлы, иә, бір-бірімен жақсы қатынасады, көршілер деген сияқты. Және өмір кішкене денсаулығыңа пайдалы деген сөз, яғни несімен? Таза ауасымен, таза суымен және қоршаған ортасымен, иә, ауылдық жерлерде. Яғни ешқандай ол жақта газ жоқ, машина көп болмайды, кептеліс көп болмайды, яғни ауа тазарақ, иә. Келесі, what are the main tourist attraction in your hometown village? Немесе енді village ауылдық жер болғандықтан сіздерге туристер келгендегі вид қандай көрікті жерлер бар дейді. Бұл жерде мен былай жаздым, бізде ешқандай ондай не жоқ, көз тартар, яғни ондай ешнәрсе жоқ, яғни ондай қызығады. Ол жерде көзге жаңа туристер келетіндей ондай қызық мекендер жоқ деп жаздым. We haven't any attractions in my village. Келесі, егер болса, сіздер сол қандай нелер бар, мысалы ескерткіш болуы мүмкін, иә, батырдың ескерткіші болуы мүмкін, немесе бір соғыс ардагерінің, немесе бір соғысқа қатысты тағы бір саябақ, сондай болуы мүмкін, иә, бір ерекше. Соны жазуға болады. What place there do you like best? Яғни сен why және не үшін сол ауылда тұрдым деп, енді сіз ауылда таңдағансың жерде, сол жерде қандай жерге барған ұнайды саған? The best place I like, it's a lake. Яғни маған ұнайтын ол тамаша жер, ол өзен, көл. Because I like swimming, себебі мен жүзгенді ұнатамын. Себебі мен жүзгенді ұнатамын. Келесі 5-ші билет жауаптары бұл жерде түспей қалған, иә. Келесі деген 5-ші карта. Адамдар неге комедияны қарағанды ұнатады? They want to be entertained. Watching comedies help affect our mental health. Яғни олар көңіл көтергісі келеді, және комедия қараған ол адамдардың психологиялық жағдайына көмек береді деген мағынада, иә. Яғни күлкі өмірді ұзартады деген келеді осы жерде. What's your favorite comedy show? Сенің комедия шоу қандай сүйікті? My favorite comedy show is Қызық Таймс. What is the program about? Программа не туралы? The program is about funny games. Қызықты ойындар туралы, иә. How often do you watch it? Қаншалықты қарайсың? I watch it once a week. Аптасына бір рет қараймын. Why do you like it? Не үшін ұнатасың? Because the celebrities in our country come to this program. Яғни себебі осы еліміздің атақты адамдары осы бағдарламаға келеді. Сол бағдарламаға келіп, осы яғни celebrities дегеніміз атақты адамдар, атақты тұлғалар осы еліміздегі сол жерге барып, сұхбат бере отырып, түрлі ойындар ойнайды, міне сондай мағынада алдым.